Шыңғырлаулықтар ауыл аманаты жобасының игілігін көруде. Былтыр 75 тұрғын мемлекеттік бағдарлама аясында жеңілдетілген несие алып кәсіп бастаған. Қаражаттың басым бөлігі ауыл шаруашылығы саласындағы шағын және орта бизнесті дамытуға бағытталған. Кәсіпке икемі бар, бірақ қолында қаржысы жоқ адамдарға ауыл аманаты бағдарламасы көп мүмкіндік беруде. Мәселен, бір жыл ішінде Шыңғырлау ауданында мемлекеттік бағдарлама аясында 75 жоба мақұлданып, жалпы сомасы 507 миллион теңге несие берілген. Алған несиелердің басым бөлігі мал шаруашылығы, өсімдік шаруашылығы, сонымен қатар шағын және орта бизнесті дамытуға бағытталған еді. Өткен жылғы несие алған азаматтарымыз бүгінгі таңда сол бағдарлама аясында алған несиенің жемісін көріп, өз өнімдерін халыққа ұсынып отыр. Мемлекеттің қолдауына арқа сүйеп табыс табуға құлшынған ауыл тұрғынының бірі Төлеген Қалмұхамбетов. Ол 2,5%бен 8,5 миллион теңге көлемінде несие алып, арнайы бұрғылау құрылғысын сатып алған. Бүгінде адал еңбектің арқасында табысын еселеп, отбасын асырап, ауылдастарының алғысын алып отыр. Сол ақшаға мына аппаратураны алдық, буровое оборудование, малогабаритный. Скважина бұрғылаймыз. Ауыл аманаты бағдарламасына көп рахмет. Жалпы жұртшылықтың жағдайын жақсартуға бағытталған жобаға қатысуға тілек білдіргендер қатары артып келеді. Биыл тағы 60-тан астам аудан тұрғыны шағын несие алып, жаңа кәсіп бастауға ниет танытып отыр. Динара Жұмабекқызы, Евгения Потапова, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.